Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы, студияда Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағандыда 5 балалы жалғыз бастана баспана жалдап өлместің күйін кешуде. Бүтіндей бір жанұя ай сайынғы 10500 теңге жәрдемақыға әрен күн көріп отыр. Жалпақ жұртқа жар салып ашылғанына бір айда болмаған Теміртау Астана бағытындағы ақылы жол көпшіліктің наразылығын тудырды. Ішкі істер министрлігі тұрғын үй секторында өрт оқиғаларын алдын алу үшін дабыл қаққыштар орнатуды міндеттеуді ұсынды. Қарағандыда 5 балалы жалғыз бастана баспана жалдап өлместің күйін кешуде. Таршылық көргені былай тұрсын, көп балалы отбасы еш жерде тіркеуде жоқ. Кенжесі 1,5 жастан енді асқан Жауқазын Қауашеваның өзі жұмыссыз, еңбек етуге денсаулығы жарамайды. Бүгін бір жанұя ай сайынғы 10500 теңге жәрдемақыға әрен күн көріп отыр. Тағы прописка кеп қинайтылмаған. Өз үйім болмаса пропискаң да болмайды, қаңғылдың деген осы. Жауқазын Қауашева бала күнінен жетімдіктің ашы дәмін татып өскендіктен балаларының да тағдыры қиын болады ма деп алаңдайды. Өйткені олардың бүгінгі жағдайы мәз емес, және бұдан дәрі ушығып кетуі мүмкін. Тұңғыш қызы Саран қаласының мектеп-интернатында оқиды, ал екіншісі Диястың ақыл есі дұрыс дамымаған. Мектеп жасындағы баланы арнайы мектепте оқыту үшін анасының тіпті киім әперер жағдайы жоқ. Диястың кішкентай бауырларының да денсаулықтарында кінәрат бар. 5 жасарда Мира омыртқа ауруы сколиллозға шалдыққан, ал одан кейінгі бауырының жүрегінде ақауы бар. Өмірдің тауқыметін көп тартқан жалғыз басты ананың балаларының ешқайсында емдеуге қаражаты жоқ. Осы мына прописка деген жағы қинап барады біз. Пропискада сіз төгіс келмесін, қайда барсаң да прописка сұрайды. Не үйдің очередін алмайды жаңа пропискасыз. Саранда жаңа үйдің очередінде тұрғанбыз. Сол прописканың кесірінен ол очередімді алып тастады мен. Пропискаңыз жоқ па, бітті, онда сіз үйден ала алмайсыз, очередте тұра алмайсыз деп. Бауырына қысқан 5 сәбиі мен анасы бүгінде ешерде тіркелмеген. Сондықтан үй үшін кезекке тұру мүмкіндіктері жоқ. Пришахтинск ауданындағы мына пәтер үшін жағдайы төмен отбасы айына коммуналдық төлемдерсіз 35 мың жұмсайды. Оның өзін Жауқазының ауылдан келген әпкесі ай сайын мемлекеттен алатын жәрдемақысынан беріп отыр. Бұл баспананың да жылу жүйесі дұрыс жасамайды. Қыстың аязды күндері пәтер азынап кететін көрінеді. Мына кісі, например, сестрамен бірігіп тұрып жатырмын жаңа, ол кісінің 7 баласы бар, жолдасы қайтыс болған. Ол кісінің алатын жаңа 54 мың пенсиясы мен үйге кетеді, коммуналкам келеді. Жаңағы үйімнің ақшасы практически тамаққа түк қалмайды. 5 баласын жетектеген жалғыз басты ананың тағдыр сынағы мұнымен шектеліп қалмаған. Әйелдің өзіне ақ халаттылар гонотроз диагнозын қойған. Сырқатының салдарынан шырылдаған сәбилерін асырайтындай жұмысқа да жарамсыз. Арнамыздың түсірілім тобынан кейін бұл пәтерге арнайы құрылған комиссия келді. Жауапты мекеме мамандары тығырықтан шығар жол тауып беруге уәде берді. Жауқазын мен балаларының тіркеу мәселесі шешілген күннен бастап, кірісі 10 мыңнан аспайтын мұқтаж отбасыға мемлекет тарапынан 90 мың теңге көлемінде жәрдемақы төленетін болады, дейді шенеуніктер. Біздің сала тарапынан енді бұл отбасыға жәрдемақы төлеу туралы жалпы мағлұмат бердік. Яғни бұл кісі осы пәтерде тұрып жатқандықтан осы пәтерде міндетті түрде тіркеуде болу керек. Тіркеуге қойған жағдайда біз бұл кісінің толық жәрдемақы алу туралы құқығын қарастырамыз. Және бұдан басқа да атаулы әлеуметтік көмек түрі, тұрғын үй жәрдемақысы көмек түрі, және қандай да бір мемлекеттік емес көздерден алу құқығын қарастырамыз деп айтты. Бүгіннен бастап арнайы құрылған комиссия 5 бала мен жалғыз басты ананы өз бақылауларына алды. Арнамыздың түсірілім тобы да өз кезегінде бұл жанұяның жағдайын қадағалауда ұстайды. Аягөз Тұрсынбай, Жаслан Мақұлбеков, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жалпақ жұртқа жар салып ашылғанына бір айда болмаған Теміртау Астана бағытындағы ақылы жол көпшіліктің наразылығын тудырды. Өйткен аталмыш жолмен жиі қатынайтын жүргізушілер қызметтің құны күн сайын өзгереді дейді. Ол аздай ақша қабылдайтын терминалдың жұмысы көңіл көншітпейді.
Теміртау Астана бағытындағы ақылы жол жүргізушілермен жеке кәсіпкердің сорына айналды. Үйткені бір апта бұрын ғана 150 тенге төлеген көлік иелері қазір терминалдардың 220 тенге талап етіп жатқанын айтады. Бастысы тарифтің бірден 70 тенгеге өскенін ешкім түсіндірмейді дейді. Первый раз я заплатил на той неделе 150 тенге. Мен апта сайын Асакаровка елді мекеніне барып тұрам. Сол үшін осы аптада 150 тенге төледім. Бірақ осы жолы жолақы құны өсіп кетті. Жалпы терминалдар өте ыңғайсыз. Құны күн сайын шарықтайтын терминалдарда жүргізушілерге қолайлы жағдай жасалмаған. Өйткені заманауи техникалар істен шығып қалса, адамдардың бірнеше сағат бойы кептелісте тұруы ғажап емес. Ал қатты аяздарда жүргізушілерде жолақысын төлеуде қиындықтар туындайды екен. Республикалық маңызы бар жолдың ақылы түрге айналғалы бері мынадай ұзын сонар кезектерді де жиі байқауға болады. Өйткені толық жетілдірілмеген жүйе баяу жұмыс істеп бірнеше қызметті қатар атқаруға қауқарсыз. Жаханға жар салып ашылған жаңа жобаға жауапты қазавта жол акционерлік қоғамының өкілдері кептелістің жүйеде ақау шыққан күні ғана болғанын айтады. Сөздерінше қазір жағдай тұрақталған. Ал жол ақысының күнде құбылатынын бейнекамералардың мемлекеттік нөмірлерді дұрыс оқымауынан болуы мүмкін дейді. Терминалдарда камералар мемлекеттік нөмірлер кір немесе ескі болса қате тіркейтті, дұрыс емес бағаны қояды. Сол кезде жүргізушілер операторларға жүгінуі қажет. Ал кептеліске келетін болса осыдан екі күн бұрын көліктер 15 минут қана кезекте тұрған болатын. Жауапты мекеме өкілдері бұндай олқылықтардың Алматы-Щучинск бағытындағы алғашқы ақылы жол ашылғанда да болғанын айтады. Қызмет толықтай жолға қойылмағандықтан ақаулар әлі де кездесуі мүмкін. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ішкі істер министрлігі тұрғын үй секторында өрт оқиғаларын алдын алу үшін дабылқаққыштарды орнатуды міндеттеуді ұсынды. Бұл туралы үкімет отырысының қорытындысы бойынша баспасөз конференциясында ішкі істер министрінің орынбасары Юрий Ильин мәлімдеді. Айта кету керек, Қарағанды облысының өзінде ғана жылыту маусымы басталғаннан бері 5 адам улы газдан көз жұмған. Небәрі 10 күнің ішінде елімізде улы газдан уланып, үш үй тілсі жаудың кесірінен азат етіп отыр. Бұл көп жағдайда өрт қауіпсіздік ережелерінің сақталмағанынан болады. Ал өрт, улы газ, ыс. Осындай қауіптердің алдын алуға көмектесетін, тарап кетуінен сақтайтын арнайы дабылқаққыш құрылғысы бар. Оның дауысын тіпті ұйықтап жатқан адам да бірден естіп, үйден уақытылы шығып кетуіне мүмкіндік туады. Қарағанды облысының өзінде ғана жылыту маусымы басталғаннан бері 5 адам көз жұмған, оның екеуі бала. Улы газ датчиктарын сатып алу және оны пешпен жылытудың қасына орнатылады. Бұл бөлмедегі улы газдың мөлшері 1%-ден асатын болса, бұл дабылқаққыш іске қосылады. Солай адамдар бөлмедегі улы газдың келгенін анықтай алады. Бұл жаңағы адамдардың өмірін сақтауға өз көмегін беретін бірден бір зат болып табылады. Сондықтан халыққа осындай улы газды анықтау датчиктарын сатып алып, өз өмірлерін құтқаруға, пайдалануға кеңес береміз. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары жылыту маусымына дейін аулаларды аралап шыққан. Комитеттің мәліметі бойынша елде 107 мыңнан астам жекеменшік үйлер бар. Олардың 13 мыңнан астамы қызметкерлерді үйлеріне кіргізуден бас тартқан. Ал ішкі істер министрлігі тұрғын үй секторында өрт оқиғаларын алдын алу үшін дабылқаққыштар орнатуды міндеттеуді ұсынып отыр. Біз тұрғын үй секторында улы және табиғи газдың алдын алу үшін дабыл қаққыштар орнатуды міндеттеу ұсынамыз. Бұл тез арада адамдарға дыбыс арқылы белгі беріп, қайғылы жағдайдың алдын алады. Бүгінде датчик құралдары қарағандылық жүздеген отбасыда бар. Қарағандылық құтқарушылар да меншік үйлердің барлық иелеріне улы газын тарап кетуінен сақтайтын құрылғыны орнатуға шақырады. Айжырқын Сисен, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық тарихи өлкетану музейі кеңес әскерлерінің ауған жерінен шығарылғанына 30 жыл толуына байланысты көрме ұйымдастырды. Мұндағы экспонаттар 10 жылға жалғасқан соғыстың қасіреті мен зардабын көрсетеді. Шараға ауған ауысуында от кешкен ардагерлер мен кадет сыныптарының оқушылары қатысты.
Ауғанстан жүректегі жазылмашшара. Аймағымыздан ғана 3000-ға жуық адам интернационалдық борышын өтеу үшін соғыс қаттанған. Жерлестеріміздің 80-нен астамы жат жерде шейіт болса, тағы екеуі үстісіз жоғалып кеткен. Көрме жұмысы мерт болған жауынгерлермен қарсыластың қорқынышына айналған атақты қара майорды үнсіздікпен еске алудан басталды. Осы мерейтойға байланысты, осы ардагерлерді мен осы 30 жылдық бір жағына қалай айтсаған мереке деуге де болады. Аман-есен оралғандар үшін бір жағынан ерліктері солар азаматтарды осы 30 жылдығымен құттықтаймын. Енді олардың көрсеткен ерліктері біздің болашақ жастарымызға үлгі ретінде осы іс-шараны жасап отырмыз. Көрмеде келушілерге сарбаздар қолданатын заттар көрсетілді. Және отан қорғаушыларға арналған тарихи фильмдер қойылды. Сонымен қатар батылдық пен батырлықтың түрлігісіне айналған Ауған соғысының ардагерлері жас ұрпаққа үгіт насихат айтты. Биылғы 30 жылдық, 15 шақпан күні 30 жылдыққа шығаруына арналған, енді осы экспозиция, осы музей бойынша арналған әсіресе жастарға, жастардың сезіміне, жастар өздері көрсін, елдер көрсін дегенмен Ауған соғыс қандай болған? Әлібек Төлеутаев республикалық Жас Ұлан мектебінің тәрбиеленушісі. Оның арманы еліміздің қарулы күштері қатарына қосылып, Талғат Бегелдинов, Нүркен Әбдіров сынды ағалардың жолын қусам дейді. Ауған соғысының 30 жылдығына келген себебім, өйткені Ауған соғысының ардагерлерімен кездесу үшін және де сол кісілерден көп мағлұмат алу үшін сол үшін келіп отырмыз. Бүгінгі күні ерліктің даңқын асқақтатып, өздерінің азаматтық түр тұлғасын танытып жүрген ардагерлер қашанда қай кезде де мадақ пен марапатқа лайық жандар. Сондықтан Ауған соғысының ардагерлерін құрметтеу көпшіліктің азаматтық парызы. Гүлназ Аманкелдіқызы, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Әлемге танымал Қархан Шайымы мультипликациялық жобаның 3D дизайнері жерлесіміз Илья Зинченко Қарағанды мемлекеттік университетінің студенттерімен кездесті. Бейнелеу өнері факультетінің тәрбиеленушілері анимация мен мультипликация саласының қыр-сырын үйреніп білді. Өз кезегінде келген қонақ табысқа жету тарихын айтып берді. Бұл кішкентай көрермендердің сүйікті мультфильміне айналған Қархан Шайымы мультфильмі бүгінде үлкен экрандардан көрсетіліп, көпшіліктің көңілінен шыққан жоба. Илья өзінің еңбек жолын Қазақстан Республикасы президентінің телерадио кешенінде монтаждаушы болып бастаған. Кейін өндірістік жарнама, музыкалық бейнеклип, деректі фильм жобаларымен айналысады. 2010 жылы Ресейге барып, ірі студияларында қызмет атқарған. Аниматор, мультипликатор саласының қыр-сырын жетік білу мақсатында өз оқыған университетте студенттер кездесу ұйымдастырды. Илья болашақта өзінің жеке студиясын ашып, талантты жастарға қолдау көрсетпек ниетте. Бүгінгі кездесуде мен өзімнің жұмыстарымды, жобаларымды және де табысқа жету тарихын кеңінен айтып беремін. Мен студенттерге мотивация бергім келеді. Және талантты балалар жинап, мамандық алып шығуларына көмектесу мақсатында Қарағандыда студия ашу жоспарда бар. Қарағанды мемлекеттік университет қабырғасына кәсіптік көркем өнер факультеті 1997 жылы ашылған. Бүгінде архитектура, графит және киім дизайн мамандықтары оқытылады. Факультет мұғалімдері қазір бұл сала шетелде ғана емес, Қазақстанда да сұранысқа ие екенін айтады. Біз студенттерге базалық білім бере аламыз. Әрі қарай өздері ізденіп, зерттеп, білімдерін жетілдіріп, қосымша курстарға бара алады. Біздің университетті бітірген түлектер қазір шетелде, ірі компанияларда, телевизия саласында жұмыс жасауда. Қазір бұл мамандық өте сұранысқа ие. Бүгінде аниматор туған өлкесі Қарағандыға қайтып келді. Түрлі анимациялық жобаларға қатысып, қашықтықтан жұмыс істеуде. Кездесу соңында Қарағанды мемлекеттік университетінің түлегі студенттерге алғысын білдіріп, дипломдық жұмыстарына сәттілік тіледі. Айжырқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қарағандылық хоккейшілер кезекті кездесуінде жеңіліс тапты. Ресейлік Южный Урал клубымен бәсекеге түскен жерлестеріміз 2-5 есебімен есе жіберді. Кеншілер ұжымы бұл сәтсіздіктен соң турнирлік кестеде 66 ұпаймен 10-шы орында тұр. Жерлестеріміз жоғарғы хоккей лигасындағы 52-ші кездесуін қарқынды бастады. Алғашқы кезеңде қос команда арасындағы жойқын шабуылдармен алмасу сәті жиі болды. Бірінші болып есепті қарағандылық команда ашты. Бұл шайбаның авторы сарыарқа ойыншысы Константин Соколов атанды. Бірақ бұл шайбаны қонақтар жауапсыз қалдырмай есепті теңестіріп үлгерді. Ал бәсекенің екінші бөлімінде Олег Ломако есепті еселеп, командасын алға жетеледі. Таблодағы бұл өзгеріс қонақтарға ұнамаған сыңайлы. Себебі көп ұзамай ресейлік жігіттер ұтымды шабуыл жасап есепті теңестірді. Бұл кезеңде тең есеппен аяқталды. Кездесудің қызықты да тартысты сәті осы үшінші кезеңде орын алды. Ойынның шешуші бөлімінде жерлестеріміз бәсенділік танытты. Ал қонақ команда болса керісінше белсенділік арттырып кездесу тізгінін өз қолдарына алды. Нәтижесінде ресейлік жігіттер қатарынан үш рет сарыққа қақпасын бағындырып, есепті 2-5-ке жеткізді. Осылайша бұл тартыс қонақ команданың пайдасына шешілді. Бұл кездесуге біз дайын болмадық. Себебі ұжымдағы бірнеше ойыншы белгілі себептермен бүгінгі бәсекеге қатыспады. Командадағы негізгі хоккейшілер шықпаған соң қосалқы құрамдағы спортшылар ойнады. Бұл өзгеріс кездесу өрнегіне қатты әсер еткен сыңайлы. Енді біз бүгінгі қателіктерді келесіде қайталамас үшін дайындалатын боламыз. Сарыарқа хоккей клубының келесі кездесуі 14 ақпанға жоспарланып отыр. Жерлестеріміздің бұл жолғы қарсыласы ресейлік Горняк ұжымы. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы, келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.